Армысыздар, эфирде хедлайнер уикенд, студияда мен Диана Ахметова. Алда көретіндеріңіз. Блогер Азамат Каримов желі жұлдыздарының өмірі жайлы кино түсірмек. Мысалы, қазір жастарға, кішкентайларға қызық қой, қалай блогер боласыз, не істейсіздер? Әнші Арнұр Мейрамбекұлы сүйіктісімен неге айырылысты? Жаңалықтар осы, сол қызымен айырылыстым. Қызықты жаңалық. Бәріне қызық болып жүрген мен аудиторияма көбінесе. Бақытжан Молдашевтың өнер жолын жалғастырмақ ойы бар ма? Біз жақында ән жазып отырмыз. Рекайдың көлемінде өзі шығып қалады. Блогер Баянсыз махаббатына неге ән арнады? Мен осыдан бір 6 жыл бұрын ғашық болдым. Содан кейін вообще қыздарға ғашық болып көрмей қалдым. Сейхун тобы жаңа туындысының тұсауын кеспек. Осы айдың 29-ына менің туған күнім. Сол туған күнім уақытында жеке-жеке бақыттымыз деген тамаша бір ән шығайын деп жатыр. Азамат Кәрімов әлеуметтік желіден кино әлеміне бет бұрған көрінеді. Блогердің жастарға арналатын туындысы желі жұлдыздарының күнделікті өміріне негізделген. Өзінің сөзіне сенсек, сериалдың алғашқы түсірілімі жақын күндері басталады. Ал Азаматтың жанынан бір елі қалмайтын жақын жолдасы Арнұр Мейрамбекұлы да шығармашылыққа білек сыбана кірісетінін мәлімдеді. Айтпақшы, Арнұр жуырда ғана сырға салған сүйіктісімен айырылысып, біраз жұрттың көңілін түсірген болатын. Сонымен желідегі жұртты аузына қаратқан қос блогердің бұдан өзге тағы қандай жаңалығы бар, жігіттермен тілдескен тілшіміз тарқатсын. Бүгінде әлеуметтік желіде танымалдылыққа ие жастар қатары артып келеді. Бойда бар өнерін шыңдап, заман ағымынан қалмай, қатарластарынан көш ілгері келе жатқан сол желі жұлдыздарының сабында Арнұр Мейрамбекұлы мен Азамат Кәрімов те бар. Екеміз бір қаладамыз негізі, бір қаладан шыққанымыз бірге бастағанымыз Инстаграмды. Және мамандығым қаржыгер, финансист негізі. Орта білімді бітіргем, жоғары оқу орнын оқымағам. Негізі кішкентай кезімнен бастап осы өнерді армандайтын ғой, актер болғым келетін, киноға түскім келетін. Сол уақытта бастап анашым айтты, просто өнер деген ол сен алып жүрсең болады, бойыңда өнер болады өзің деп ше. Өзім өнерде жүрмін, бірақ мамандығым басқа. Ертең мүмкін өнерден бағым ашылмай жатса, егер де болашақта да кім біледі, құлау бар өмірде. Сол кезде мүмкін басқа жұмысқа кірермін деген сияқты нәрсе. Әлеуметтік желіде жұлдыз болу екінің біріне бұйыра бермейтін бақ. Алайда сол бақытқа қол жеткізгендердің бірі сапалы контент жасауды басты мақсат деп санаса, енді бірінің аттағы абыроймен табыс көзін көздейтіні жасырын емес. Осы тұста желіде қызықты бейнероликтер мен мәні бар контент дайындап жүрген жігіттерден желі әлеміне алғаш рет қалай қадам басқандарын сұрап көрдік. Біз осыдан бір 2 жыл бұрын ба, 3 жыл бұрын осы баланы туған күнін жиналғанбыз. Просто так бір видео түсірдік Инстаграмда. Өзі вообще подписчик жоқ нөл етін почти. Сол кезде бір видеоны сағанбыз. Кім көрді? Барлығы бір рет деп ойлаймын. 7 бала болып билеген видеомыз бассейнде. Сол видеоны Инстаграмға салдым. Әшейін просто так сала салдым. Мен блогер боламын деп вообще ойламаған негізі. Әшейін просто так сала салдым сол видеоны. Сол видео бір күнде 250 мың просмотр жинады Инстаграмда. Ол кезде білмеймін, Инстаграмда ол кезде просмотр жинау қиын болды ма. Сол видео арқылы маған бәлінен бай оқырмандар келді. Негізі мына жігіттің Казденстен группасы бар еді Инстаграмда. Мен әлеуметтік желімен айналысқаным уже 2015-тен бері видео салып, пост салып сөйтіп жүретін машин. Әнші болып сөйтіп жүретін да, блогерлікке келмеген уақытта. Сосын мен туған күнімен жиналдық бассейнге бәріміз атап өтуге. Сол уақытта ана жігіт билейік бәріміз группама видео салу керек деп сөйтті да. Сонымен сол видеоны мына жігітке айтқан бәрімізге түсірейік деп түсірдік. Наған айтты, мен өзіңнің парақшаңа сай, өзіңе сай, өзің страницаң көтер лучше деп. Өзіне салды, сөйтіп 250 мың просмотр бүгінде жинады, таңғалып қалды. Кәдімгі жаңа парақша ол, сондай ол. Шығармашылықтағы жолын ән айтудан бастаған Арнұр желінің дәуірі өткен соңда шоу-бизнес әлемінен алшақтай қоймайтынын айтты. Ал бұл турасында Азаматтың ойы мүлде өзгеше болып шықты. Енді Инстаграм мен ойынша пока өшпейді. Оны российский блогерлерін естіп қоямын. Шыны керек. Блогер егер өшіп қалған жағдайда біз
мен өзім жеке бизнес жағына кетемін деген ойдамын. Мамандығым юрист, бірақ мен ол мамандықпен айналысып жатқан жоқпын. Қазір маған ұнайтын нәрсе блогер. Өйткені одан біз ақша табамыз, видео түсіреміз, өзімізге қызықты сол нәрсе. Қадамдар болып жатыр. Кішігірім Таразда магазин аштық. Шыны керек айтқанда, сәл-сәл енді бастап келе жатырмыз ғой енді. Алла сол іске береке берсін. Сол енді бизнес бастап қойдық уже. Жай-жаймен келе жатыр өзім. Иә, Арнұр ән айтып тойда өнер көрсетсе, Азамат бизнес әлеміне бет бұруға тас түйін дайын. Дегенмен бұл желі жұлдыздарының шығармашылықтан қол үзетінін білдірмейді. Алдағы аптадан бастап жігіттер су жаңа жобаның жұмысына білек сыбана кіріспек. YouTube-қа проекті уже басталып жатыр, уже Алла қаласа біріншісін Ақтауда түсіреміз, Алла қаласа. Ол жақта тоже YouTube-та қалай блогер болу деген сол жағынан түсіріп жатыр. Мысалы, қазір жастарға, кішкентайларға қызық қой, қалай блогер боласыз, не істейсіздер, қалай видео түсіреміз, қалай монтаж жасаймыз деген. Тура сол нәрсені біз YouTube-қа келіп жатырмыз. Уже адамдар сразу сол видеоны көріп, мысалы, сол сериалдарды көріп, сразу түсініп алатындай. Бір примерно бір 40 минуттан басталады, примерно бір 10 серия. Егер сол сериал бірінші сериясын салып көреміз, егер просмотр күшті жүрсе, дәрші кете береміз. 11 серия, 12 серия, 13 серия деп ше. Әрине, білгеніңді көппен бөлісу қажырлы еңбек пен ерік жігерді қажет етеді. Арнұр тіпті шала жасалған жұмыс үшін халықтың кері пікіріне ие болғым келмей дегенді айтады. Халыққа бірдеңе ұсынатын кезде көп ойланамын да, бір осының қай жерінен бір минус табылады деген сияқты. Уайымшылымда негізі ойшылым қатты ойлаймын. Сол ойлана келе бір жақсы дүние ұсынғым келді. Өзім негатив болған қаламаймын, себебі халық мені де жаман жағынан қарағанын және де жаман пікірде оқып қалғанын қаламаймын да, мен жайлы. Көптеген қыздардың жүрегін жаулап жүрген Арнұр мен Азаматқа сұлу бикештердің ғана емес, кастинг директорларының да көзі түсіп жүрген көрінеді. Яғни блогерлерді актер ретінде шақыратындардың да қарасы аз емес болып шықты. Ұсыныстар болды, мен Инстаграмда негізі мағыналы видеолар көп түсірем. Мысалы, қыздың көз жасы, мысалы, қыздарды мысалы несеп тастап кетеді. Тура сол Инстаграмға кірсеңіздер көресіздер, көз жас деген сериал түсірдім. Қаншама андай мағыналы видеолар түсірген кезде, сол кезде бізге ұсынған негізі. Осында киноға түсесің ба, бүйтесің ба, сүйтесің ба, біз сұрадық. Сол кезде мен өзім жеке сұрадым, қанша бересіздер деп. Шыны керек айтқанда, қанша бересіздер. Өте аз сумма айтты бізге, сол себепті біз отказ бердік та. Желі жұлдызы осыдан біраз уақыт бұрын белгілі блогер Назерке Жолдығұлованы ата-анасымен таныстырып, сүйіктісіне сырға салды. Бірақ дәл той қарсаңында екеуінің жолы екіге ажырады. Осыдан үш ай бұрын Біріккен Араб Әмірлігіне саяхаттап келген жұп, арада болған түсініспеушіліктің салдарынан арақатынастарын тоқтатуды жөн санапты. Қос блогердің өмірінде орын алған бұл оқиға оқырмандарының да көңіліне кірбін түсірді. Жаңалықтар осы, сол қызымен айрылыстым. Қызықты жаңалық. Бәріне қызық болып жүрген мен аудиторияма көбінесе. Енді сырға салып отырып айрылысу қиын нәрсе ғой, негізі. Өйткені қыздың ата-анасымен таныстым, ата-анасының алдынан өттім, үлкен кісілер, қол кісілерде. Бірақ сонда жағдай болды, себебі арада өтірік болды. Екеумізді айтпай қояйын, кім айтқан өтірікті. Бір өтірік болды, сол өтіріктің кесірінен ары қарай қосыламыз ғой деген үміттен де айрылдық та, үлкен өтірік болды сонда. Қараса көз тоймайтын жұпқа көз тиді ме, әлде сөз тиді ме, әйтеуір қос ғашықтың махаббаты баянсыз болды. Дей тұрғанымен Арнұрдың биыл шаңырақ көтеретін ниеті бар. Ендеше әуелетіп ән салған Арнұр мен бизнестің көзін тапқан Азаматтың ендігі бастамаларына сәттілік тілейміз. Аяулым Шоппан, Еркін Қайырбеков, Headliner Weekend. Шоу-бизнес әлеміндегі Сейхун тобы жуырда жаңа туындыларының тұсауын кеспек. Өткен жылда анасынан асып туған қыз әнімен қорытындылаған өнер ұжымының кезекті әні «Жеке-жеке бақыттымыз» деп аталады. Су жаңа туындының сөзін белгілі ақындар Айдар Сайлауов пен Ақжол Түменбай жазған. Ал сазы Мұрадыл Ертөреге тиесілі. Сонымен ән не себепті «Жеке-жеке бақыттымыз» деп аталады. Әлде жігіттер топты тарқатып, жеке дара шығармашылықпен айналыспақ па? Кезекті бейне сюжеттен білейік.
Қазақ сахнасының сәнін әуезді әнмен келтіріп жүрген Сайхун тобы өткен жылды ойдағыдай қортындылап, биылғы жылдың шымылдығын жаңа туындымен ашты. Әлі ешбір музыкалық кеңістікке жүктелмеген топтың жаңа шығарылымы Инстаграм желісі арқылы өз тыңдармандарын тауып үлгеріпті. Бұйырса, жақында жаңалығымыз бар. Осы айдың 29-ында менің туған күнім. Сол туған күнім уақытында жеке-жеке бақыттымыз деген тамаша бір әні шығайын деп жатыр. Оның сөзін жазған Айдар Сайлауов пен Ақжол Түменбай деген ақын, және де әнін жазған Мұрадүл Ертөре деген жігіт. Бұйырса, алдағы жаңалығымыз осы, жақсы кеңінен тарайды деген ойдамыз, себебі ән әлі шыққан жоқ дегенмен де кішкентай тыңдалымның өзінен жақсы кең тарап жатыр осы қазірдің өзінде. Иә, туындының жеке-жеке бақыттымыз деп аталатын тақырыбына зер салған жұрт топ мүшелері Шынболат Ұзақбаев пен Ғалымжан Шәріповті тарқасады деп ойлауы әбден мүмкін. Ал Шынтуайтында әннің тарихы сөзін жазған ақынның басынан өткерген махаббат хикаясымен байланысты болып шықты. Бұл енді жеке-жеке бақыттымыз деген өлеңді жазған жігіттердің басындағы жағдай ғой. Біз орындаушысымыз. Бұның алдында ең бірші Айдар Сайлауов деген ақынымыз, досымыз жазған болатын. Тамаша жазған енді. Содан алып келеді да осы кеше 1 қаңтар күні Ақжол Түменбай деген ақын жігіт осы Алматыға келеді. Өзі қызылордалық, қазалын тумасы. Сол Алматыда жүріп, қызымен ұрсып жүреді енді. Сонда қызымен ұрсып ақырында болды ау деймін. Жай үйде жүреді, былай жүреді, былай жүреді, балкон кіреді, анаққа барады, мынаққа барады, бір кезде кеп тұр ғой жеке-жеке бақыттымыз деп. Содан ары қарай өлеңді жалғастырып кетеді ғой. Айта кететіні, сайхундық серлер бұған дейін бірнеше бейнебаян таспалап үлгерген. Егер тұсауы кесілгелі отырған туындылары алда көптің көңілінен шығып жатса, міндетті түрде бейнебаян таспалаймыз дейді. Топтағы жігіттер әрқайсысы өз басына міндет жүктеп алғандай. Бірі әннің сазына қараса, бірі сөзін ой елегінен өткізеді екен. Тек екеуара көңілдерінен шыққан соң барып қана әнді орындауға кірісетін көрінеді. Мен енді әнге талғам өте жақсы емес. Ғалымжан досым, бауырымның талғамы жақсы негізі. Өлең сөзді түсінуі. Мен енді музыкасын қараймын өзім. Енді бірнеше аспапта ойнаймыз екеуміз. Сосын мен көбінде сол ақын достарыма, композитор бауырларыма айтам, бізге келетін әнді тауып бер. Мен барынша соны орындап берем. Енді бірақ орындағанда жақсы орындауға тырысам, мен соны түсініп, сезініп. Сосын жаңа өлеңді де, әнді де берген кезде олар түсіндіреді ғой, осында тарихпен дүниеге келді, осындай деп бәрін айтады. Содан кейін барып мен солардың айтқанынан кейін мен сезінем әнді, сосын орындап берем. Серлерге көз салатын қыздардың құлағына алтын сырға, бас екеу болмай, мал төртеу болмайды деген ғой. Шынболат пен Ғалымжан да шаңырақ көтерген екен. Бүгінде екеуінің де екі атыстары бар. Орайы келіп жатса, балаларымызды өнерге жолатқымыз келмейді. Өнердің жолы ауыр жол деген талант иелері бүлдіршіндерінің де өнерден құр алақан емес екенін айтып қалды. Иә, отбасымыз бар. Аллаға шүкір, екі ұлдан екеумізде де. Барлық бірге өсіп келе жатыр. Менің үйленгеніме 4 жыл болды, Алла қаласа. Барлығы жақсы, жұбайым бар, отбасын құрғанбыз. Енді жасырған кездер болды енді. Бастапқы осы ән айтып бастаған кезде көптеген кісілер жаңа ақылын айтып жатады, ағаларымыз айтып жатады. Әзірге керек емес деген сияқты. Солай бір-екі жасырғанымыз болды. Енді бүгін біз айтып отырмыз. Бірінші рет өткен Шынболат баласын ертіп келді десе. Топтың құрылғанына біраз уақыт өтсе де, жігіттер бұған дейін продюсер немесе арнайы жетекшімен жұмыс жасауға тырыспаған. Себебі сұрап көргенімізде артық мәселенің туындағанын қаламаймыз. Біреудің талап тілектеріне мойын сұну бізге қиынға соғады деп қысқа қайырды. Бүгінде Қайнар Алагөзов сынды атағы аспандап тұрған ақындармен шығармашылық байланыс орнатқан серілер алда кезекті бір әнге бейнебаян түсірмек ойлары барын айтты. Бізде соңғы уақыттары анасынан асып туғаныңыз деген бір керемет
көңілді ән шықты. Қайнар Алагөзіп сөзі, әні Жандос Қаржаубай. Әніміздікі өте жақсы дүние болды, әлі таратып та үлгірген жоқпыз. Тек бір ғана сайтқа жүктедік. Енді алды уақытта бейне баян түсіру, және де бүткіл сайттар арқылы, желілер арқылы таратқымыз келіп жатыр. Осы жақында ғана шықты. Бұйырса, сіздер де тыңдайсыздар. Және де көптеген ақындармен, сазгерлермен жұмыс жасаймыз. Көбінде өзіміздің дос бауырлар, қай-қайсы болса да, Ақжол, Жандос Қаржаубай, Қайнар Алагөз бұл ағамыз, солай өздері жолыққан кезде бір тақырып шығып қалады, өзіміздің ойда бір тақырыптар болады. Сол жерде ақылдасып, жазамыз, әні шығады, солай халыққа шығарып таратамыз. Сехундықтерлердің өзге әріптестерінен ерекшелігі жігіттер жалғыз эстраданың жетегінде кетпеген. Домбырамен күмбірлетіп, күй шертіп, ән салып қана қоймай түрлі аспаптардың да тілін еркін меңгерген. Біз шоу-бизнес әлеммен қоштасуға қорықпаймыз. Құрылысшы болу керек болса құрылысшы, ұстаз болу керек болса ұстаз боламыз дейді. Ендеше бақыттың кілті еңбекте деп түсінетін өнерлі жігіттерге жігері мұқалмасын дейміз. Аяулым Шопан, Еркін Қайырбеков, Headliner Weekend. Желідегі жұртты қызықты бейнероликтермен тамсандырған Бақытжан Молдашев жуырда жаңа әнін жарыққа шығармақ. Серінің сөзіне сенсек, әнге арқау болған махаббат хикаясын осыдан 6 жыл бұрын басынан өткеріпті. Нәзік сезімнің соңы қоштасумен аяқталған. Содан бері жүрегімді жаулаған ару болмады деген блогер енді шығармашылыққа бет бұратынын айтты. Блогерліктен бұрын әнші болып танылған Бақытжан Молдашев не себепті қайта сахнаға оралмақ? Өз аузынан естіп білгеніміз жөн болар. Бақытжан Молдашев блогерлік пен әншіліктің тізгінін тең ұстап жүрген талант иесі. Мемлекеттік басқару мамандығы бойынша білім алған сері қазіргі таңда шенеунік болуға асығар емес. Әзірге мақсаты желідегі беделін арттыру екен. Бүгінде Crash Team атты командада өнер көрсетіп жүрген сері ары қарай өз жайын өзі баяндасын. Мен негізі өзім Ақтөбе қаласында туылдым. Сол жақта өстім. Так, және де мен осы так неге блогерствоға келгеніме осы 2020 жылы сол карантинде ғой. Вот сол кезде келдік. Пранк түрдім мен ең басында. Ну, енді сөйтіп түріп, әлі сөйтіп жүрміз. Мен негізі госпын, гос управление. Мен сонда оқыдым. Оны қазір ол мен жұмыс істеуге әзірге жылайын жоқ. Тек әсен андай ол. Для галочки тек оқығаным просто. Блогердің айтуынша, желіге алғаш келген уақытта тәуір қиналған көрінеді. Себебі ғаламтор желісіне контент дайындау үшін барын салған жігіттің талпынысын достары да, ет жақындары да қолдай қоймаған. Десе де алған бетінен қайтпағандығының арқасында қызықты бейне жазбалары мен түрлі пранктары арқылы желідегі жұрттың назарын өзіне аудара білді. Бүгінде әлеуметтік желі негізгі табыс көзіне айналғанын айтады. Толығырақ айта кетсем, ну енді қалай тоғады оны. Шетелден де кейде сөйтіп аламыз деген сияқты ғой. Өзімізді тоже ойлап табамыз. Сөйтіп видео түсіреміз. Менің деген Упучук дегенден бір. Сол мені осы жолға шақырды. Хейтерлер менде слишком көп болды. Мынау не деген сияқты, андай типа жұмыс істемейсің бе деген сияқтылар көп болды. Енді соның бәріне қарамастан сөйтіп түсіріп, әйтеуір шықтық қой бүйтіп. Бақытжан қазіргі таңда ғаламтордағы жұртқа жақсы таныс Crash Team тобының белді мүшесі. Жігіттер бір ананың баласындай бір шаңырақ астына топтасқан. Бірігіп түсірген әзілге толы бейнероликтері мен бейтаныс жандарға жасаған пранктар арқылы қыздардың көз айымына айналып жүр. Ал өзіңіздей желіде жұлдызын жағам деген блогерлермен байланысыңыз қандай деген сауалымызға берген жауабы мынадай болды. Так, қазіргі таңда негізі көп мен почти бәрімен жүріп өт. Бәрімен жақсы араласам, жақсы сөйлесеміз.
Ну, енді қазір я сырменде көп қо. Не көп, блогерлер көп қазір. Ну, может, сапасы жоқтарда ішінде баршады, но бірақ нақты мынау демей ақ қояйын, а то деген ауыр тиіп кетер деген сияқты. Бізде қазір деген Crash Team деген өзіміздің командамыз бар. Вот қазір солармен бірге видео бәрін түсіріп отырмық. Мен өзім видеоларды өзім түсіріп, өзім монтаждаймын. Жеке операторларымыз ондай жоқ. Тек қана сол өзім істеп, өзіміз бәрін түсіреміз. Желінің қыр сырын меңгерген жігіттен маңдай терін төкпей, гиф арқылы атағы аспандаған әріптестерінің жайын сұрағанымызда неге екенін жауаптан жалтара жөнелді. Әндіп көтті, қиын сұрақ көтті. Так, олардың айырмашылығы. Так, блогер деген ол өзінің тепанды күнделікті жеген анамналарын, нелерін барлығын сүрет, ал Вайнер деген енді кәдімгі не түсіреді ол? Вайндер сүрет, қызықты видеолар түсіреді деп ойлайым мен. Ол жағын білмедім, ондай әрті сәне дейін. Я, енді бар көп шауап бермей бейтін. Би түсіремін мен, пранк түсіремін. Сонда андай Вайнда кейде тоже. Менде де андай не? Әртүрлі менде. Мен негізі өлең айтамын. Сол осы Вайнға келмей жатып, мен негізі андай тойларға шыққам, сөйтіп-сөйтіп. Ну, мен жалпы әншімін негізі. Бақытжанның бір бойында бірнеше өнері бар. Тіпті авторлық әндері де жарыққа шыққан. Бидің де түбін түсіретін таланттан шығармашылығы мен жеке өміріне қатысты қандай жаңалық бар сұрауды жөн көрдік. Біз жақында ән жазып отырмыз. Но енді сол осы рекайдың көлемінде өзі шығып қалады. Мен енді әншілікке кететін ойым бар негізі. Сол баяғы махаббат жайлы. Так, ғашық болдыңыз ба дегенде мен ғашық болдым. Мен осыдан бір 6 жыл бұрын ба ғашық болдым. И содан кейін вообще қыздарға ғашық болып көрмей қалдым. Өзімді соны әлі түсінбей жүрмін. Не үшін екенін сондай болып қалды. Қылықты қыздар ұнайды ма, сондай ма? Көбінесе. Иә, қылықты қыздар ұнайды деген сері осыдан 6 жыл бұрынғы ғашығына ән арнаған екен. Бәлкім өзін еліткен арудың жүрегіне тамаша туынды арқылы жол таппақ. Ол жағын ашып айтпады. Десе де әншілікке бір жола бет бұрам деген блогерге сапалы тректері көп болсын дейміз. Аяулым Шопан, Еркін Қайырбеков, Headliner Weekend. Бүгінге айтар жаңалығымыз осы. Бағдарламамыздың арнайы сараптамалық сюжеттерін YouTube-тан көре аласыздар. Headliner Weekend сіздермен келесі аптаға дейін қоштасады. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.